Мынау автокөліктің тоғын тексеруге арналған контролка. Осы контролкам жасамай қалды. Мынаны екеуін мына басына тигізген кезде мына жасыл свет жанып сигнал беру керек. Үзікті бәрін тексересің. Мына қызыл свет, плюс тексересің автокөліктің. Қазір неге жасамай қалды? Өткенде осыны 2000 теңгеге сатып алған болатын. Бұдан 2-3 ай бұрын біраз пайдаландым. Бүгін жасамай қалды. Осы қазір ішін ашып қарайтын болам. Не болып тұр, не қойып тұр. Мүмкін батарейкасы өліп қалған шығар. Қазір бірге ашып қарайтын боламыз. Осыны мына жерінде бір болты бар, тек осыны ашсақ. Бұрын соңды ашып көрмегенмін, дегенмен нар тәуекел жасамай қалды. Сірә болса болады екен, болмаса қалады екен деген сияқты. Қазір біргелікте ашып қарайық. Міне мына жерінде бір болты бар. Мына бір болтын ашып тастадық. Енді демек мынаны ашу керек. Мына жағын да аштық. Болды, осылай ашылады екен. Міне осылай ішін ақтарып шашып тастадым. Енді бір шеттен тексеріп қарайтын боламын қазір. Мынау батарейкасы. Бұл батарейкасы өлетін уақыты болған жоқ. Мұның алдында да пайдаланып жүрдім. Кемінде бір жыл жұмыс жасап беру керек. Бұл мен бұны алғаныма 3 айдай болды. Қазір не себеп жасамай қалды, толыққанды тексеретін боламын. Мына батарейкасы дұрыс тимей тұрған сияқты. Қазір осыны слабый контакт болып тұрған сияқты. Қазір осыны тигізіп қолыммен ұстап отырмын. Мына бетін жаппай осылай осы тұрғанда тексеріп алайық. Қазір мынаған тигізген кезде сигнал беріп көк свет жану керек. Міне жасыл свет жанып тұр, сигнал келіп тұр. Демек мына бір жерінен тимей қалған болған екен. Осы жер слабый контакт болған. Қазір осыны қайттан жинап тағы автокөлікке тексеріп көретін боламыз. Жинап болдық контролкамызды. Мына кішкентай ғана отверткінің көмегімен қазір тексеріп қарайтын боламыз. Мына жерден жасыл свет жану керек, сигнал беру керек. Міне жасап тұр, жасыл свет жанып тұр. Міне мынаны тигізген кезде жану керек. Міне жасыл свет жанып тұр, сигнал беріп тұр. Демек жұмыс жасауға дайын. Қазір автокөлікке тексеріп қарайтын боламыз. Міне жаңа контролкамыз. Міне бір құлағын мына массаға бердік. Міне массадан міне сигнал естіп тұрсыңдар ма? Жанып тұр, міне жасап тұр. Міне мас плюске тигізген кезде қызыл свет жану керек. Міне қызыл свет жанып тұр. Контролкамыз жұмыс жасауға дайын демек. Минусты да көрсетіп тұр, плюсті де көрсетіп тұр. Өте керемет. Осылай жөндеп алдық.